кезеңдерде яғни 1964 жылы Келінтөбе кеңшары Талап кеңшарынан кеңші алып, Түгіскен алқабының тұңғышы Келінтөбе сапқозы болып шаңырақ көтеріп. Кеңшардың алғашқы директоры Жұмағали Атабаев, партком хатшысы Сүлеймен Әлиевтің ұйымдастыруымен осы шаруашылыққа кезінде бас сауғалап, күн көріс үшін Өзбекстан, Тәжікстан, Түркменстан асқан қандастарымыздың 2033 үйі көшіп келіп, тыңның тұңғыштары болып орналасып, еңбекке араласады. Шиелі ауданынан бөлінгеннен кейін 1966 жылы қаңтар айында ауданға бірінші хатшы болып Шаймерден Бәкіров келді. Түгіскен тыңының тіршілігі іскер басшының маманның қолына тиісімен сол жылдың күзінде орталық партия комитетінің алдына әлденеше рет мәселе қоя жүріп, ол кездегі обкомның бірінші хатшысы Скановтың басшылығымен Түгіскен алқабын игеру жөнінде арнайы қаулы қабылданды. Көп ұзамай облыс орталығынан ПМК 29, ПМК 33, көрші Шымкент облысынан ПМК 8 құрылыс мекемелерінен экскаватор мен бульдозерлер, самосвал машиналары келе бастайды. Ауданның Болат Бегімбетов басқарған ПМК 34 мекемесінің механизаторлары жұмысқа қызу кірісіп кетеді. Аудандық партия комитеті, аудандық ауыл шаруашылық басқармасының бастығы Зұлпықар Мұсахановтың басқаруында Келінтөбе каналының құрылысын жүргізетін арнайы аудандық штаб құрады. Осылайша Түгіскен тыңына жаппай шабуылы басталады. Үлкен ұйымшылдықтың нәтижесінде канал құрылысы қызу қарқынмен жүргізіліп, күн санап ұзара түседі. Түгіскен алқабында тұңғыш рет ірге көтерген Келінтөбе кеңшары алғашқы жылы 205 гектар күріш егіп, әр гектарына 40 центнерден өнім алады. Кеңшар директор Жұмағали Атабаев Ленин орденімен марапатталып, сыйлыққа Волга жеңіл көлігін мінеді. Келінтөбе каналының штаб бастығы Зұлпықар Мұсаханов Қазақ сырының ауыл шаруашылығына еңбегі сіңген қызметкер құрметті атағына ие болып, екінші мәрте еңбек қызылы орденімен марапатталады. Асқан ұйымшылдықпен жүргізілген жұмыстардың нәтижесінде бас аяғы 2 жылда ұзындығы 80 километрден астам Келінтөбе каналы қазылып пайдалануға беріледі. Ғасырлар бойы қылазып жатқан маң дала марқайып құлпырып сала береді. Түгіскен алқабына сан тарауға көшіп кеткен елдер қайта келіп қоныстанып, үлкен бір тіршіліктің тынысы ашылып, елге ел қосылып, құтты мекенге айналып, халық мәресере болады. Түгіскен алқабына алғашқы орналасқан Келінтөбе кеңшарынан кейін бұл алқапқа 1966 жылы Красный Звезда кеңшары негізінен енші алған Задария, 1967 жылы Талаптан бөлінген Түгіскен кеңшары, Бірліктен бөлінген Сокопының 23-ші атындағы, 1978 жылы Түркістан кеңшарының негізінен бөлінген Сокопының 24-ші съезі атындағы, ал 1978 жылы Задарайдан енші алған Өзгет кеңшары шаңырақ көтереді. Сонымен 20-ші жылдары су маманы біздің даңқты жерлесіміз Раушан Әбенқожаев бастаған ауқымды арық Абзал Азаматтың қайтыс болуына байланысты белгілі нысанаға жетпей аяқсыз қалғанымен сол ел бастаған ердің ісін одан әрі жалғастырып көзі ашық көкірегі ояу іскер ізбасарлары өсіп жетіледі. Солардың қатарында Зұлпықар Мұсаханов, Ғафур Мұхамеджанов, Шаймерден Бәкіров секілді ел басшыларының қолға алуыменен Түгіскен тыңына шабуыл 45 жылдан соң қайта басталып, қорытындысы жеңіспен аяқталады. Бұл өңірге Түркістан мал шаруашылығынан, Түркістан мал шаруашылық сапқозынан басқа енді арнайы сыр маржанын өсіретін, егін шаруашылығымен айналысатын 7 сапқоз қайтадан құрылады. Түгіскен алпағындағы мал жайылым жерден тыс егіншілікке жарамды 60 мың гектар жердің 30 мың гектар инженер жүйемен тегістеледі. Осылайша ауданда ауыспалы егін сәдісі толық іс жүзіне асырылады. Жыл сайын мемлекетке ол кездерден сататын астықтың орта есеппен 90% осы жаңадан ашылған тың шаруашылықтардан өндіріледі. Құнарлы Түгіскен алқабының игерілуі астық молшылығын жасаудың негізін қалады. Жұғымды мал азығын дайындаудың алғы шартын жасады. Егіс көлемі егер 1966 жылы 13500 гектардан 1980 жылы 32700 гектарға, мұның ішінде дәнді дақылдар 7900 гектардан 17400 гектарға ұлғайса, ал биылғы жылы ауданымыз ауыл жылының алғашқы жылында егіс көлемін 26000 гектарға күріш басқа дақылдарды қосып дегенді жеткізіп отыр. Бұл облыстағы ең көп егін еккен ауданға айналғанымыздың куәсі ағайындар. Түгіскен алқабында ұйымдасқан шаруашылықтарда жаңа типті клубтар мен мектептер, сауда дүкендері,
sarvaşlık kenseleri men turgun üyler jappay salın. Halktın alawqatı, turmus küyü jaksar. Bul alqaptarda kürüş ösürüde maytalman dehkandardın katarı tolığa tüştü. Solardın katarında Kenes Odağının batırı Anwar Abutalip, Yeñbegir Arapbay Gabiyev, Yeñbeg Daңқы Ордынының толық иегері Алиасқар Султанов, Қазақ СССР Жоғары Кеңесінің депутаттары болған Қамар Үсенбаева, Тырысбек Ысқақов, Күрішлер Керуенбай Ысқақов, Есқожа Ысқақов, Атымтай Әжібаева, Бигжамал Қонысова, Қалила Сүлейменов, Жанайдар Қалқожаев, Айжамал Үрістемова, тракторшы Айсы Наубаева және тағы басқа көптеген жүздеген озаттарымызды түгіскен түмір түлетіп елге танытты. Сондай-ақ түгіскенге шаңырақ көтерген шаруашылықтардың алғашқы ұйымдастырушылары әрі жетекшілері болған Жұмағали Атабаев, Шарап Зәреров, Әбдіғаппар Нұртазаев, Нәлібай Айдарбеков, Мұсахан Жаппаров, Қонысбек Қанаев, Тұрсынхан Нысанбаев секілді басшылардың есімдері қашанда елдің жадында. Осылармен бірге елді аузына қаратқан ел ағалары Тілеу Тотаев, Дәуменғажы Шоманұлы, Құлжабек Айменов, Сәуленбек Дүйсебеков, Есалы Тұрсынбаев, Арасат Физулдаев, Ғабит Манаспаевтардың еңбектері бір төбе. Ағайындар, түгіскенді түлетуде ауданымызды әр жылдары басқарған Ахметжан Жанпейісов, Сәмид Долдабаев, Қоянбай Қалмырзаев, Ибрагим Абиболлаев, Мұхит Исмаилов, Салхадин Мырзабеков, Жаңабай Бектібаев мырзалардың да еңбегі ерекше. Ғасырлар бойы сусап жатқан түгіскен алқабының игерілуі бүгінгі таңда бүкіл Жаңаорған халқының еңсесін көтеріп, тонналап сырмаржанын өндіріп, бау-бақшалы гүлденген өңірге айналуына қол жеткізді. Еселі еңбегімен елге танылған диқандар мен механизаторлардың талайын өсіріп жетілдік. Әсіресе ауданымызда жаңадан гидротехник, агроном, инженер, тағы басқа ауыл шаруашылығына қатысты мамандар легі қосылып жетілді. Солардың жалғасы тәуелсіздігіміздің бүгінгі ұрпақтары, олардың ертеңі айқын, мақсаты биік. Қадырлы ағайым, түгіскенді түлеткен атпал азаматтардың құрметіне тұрғызылған, өздеріңіз куә болып отырған осынау биік тұғырнама Жаңаорған халқының ауыл жылының алғашқы жылындағы түгіскенді игерген тұлғалы ұл қыздарына деген құрмет, қошемет, тағзым мәңгілік белгі болып қалады деп есептейміз. Ендеше түгіскен түгінің алқабының берер несібесі мен ырзығы жоғары болсын қалайық. Бүгінгі салтанатымызға облыс әкімінің орынбасары Мағдат Мұхамметов мырза бастаған облыстың басқармалары мен мекемелерінің басшылары, облыс аудандары әкімдерінің орынбасарлары, аудандық ауыл шаруашылығы бөлімдерінің бастықтары, ауыл әкімдері мен шаруа қожалықтарының басшылары, ауыл жалын өткізуге байланысты облыс әкімінің ауданымыздың әрбір шаруашылық өкілдерін ауылдық өкілдеріне бекіткен облыстық уәкілдері, түгіскен массивін игеруге қатысқан облыстық құрылыс мекемелерінің басшылары, еңбек ардагерлері, облыстық мәслихаттың ауданымыздан сайланған депутаттары Сейілбек Шауқаманов, Нұрлан Құдайбергенов мырзалар, сол сияқты ауданымызды әр жылдарда басқарған бұрынғы бірінші басшылары қатысып отыр. Осымен түгіскенді түлетушілерге арналған түгіскенді түлеткендерге тағзым атты тұғырнаманың тұсаукесеріне арналған жиынды ашық деп жариялаймын. Құрметті жерлестер, қонақтар, бүгін үлкен бір уақиғаның куәсі болып отырмыз. Соңғы жылдары осы Жаңаорған ауданының қасиетті топырағында көптеген жаңалықтарға, жақсылықтарға жол ашылып, жаңалық пен жақсылықтың жаршысы болып, елдің, халықтың басын қосып, өтпелі кезеңде қоғамды, елді, халықты мына қиындықтан қалай құтқарудың жолдарын іздестіруде Жаңаорған ауданы көш бастап, елге, жұртқа үлгі өнеге боларлық жұмыстарды көптеп жүргізіп келе жатыр. Біз бәріміз соның куәсі болып, тілектесі болып, қамқоршысы болып, насихатшысы болып жүргеніміз бар. Қаратаудың етегінде ұлы анамыз Сырдарияның жағасында, ұлы жолдың жағасында мұндай үлкен ескерткіштің салынуы бұл үлкен құптарлық та, қуанарлық та, қолдарлық та жақсы істеп есептейміз. Бұл
өткен тарихқа деген құрмет, бұл уақытқа деген құрмет, бұл сол уақыттың өмір сүрген адамдарына, азаматтарына еңбек еткен құрмет, бұл елге құрмет, бұл халыққа құрмет, бұл жер менен суға құрмет көрсетілді деген сөз.